Бүгінде елімізде Қытай Халық Республикасының Чүндун провинциясымен тиімді ынтымақтастық орнытты. Мәселен, ауыл шаруашылығы өнімдерін тең өңдеу, сауда, логистика салаларындағы өзара іс-қимылды кеңейтуге зор әлеует бар. Алдағы уақытта Қазақстан өз өнімдерін Қытай нарығына одан әрі ілгерілетуге мүдделі. Премьер-министр Әлихан Смайылов Қытай Халық Республикасының Чүндун провинциясы партия комитетінің хатшысы Лин Умемен кездесу барысында осыған тоқталды. Премьер-министр Астанада Чүндун провинциясымен ынтымақтастық жөніндегі Қазақстан-Қытай форумын өткізудің маңыздылығын атап өтті. Өз кезінде Лену Чүндун провинциясынан 100-ден астам кәсіпорынның өкілі келетін жеткізді. Тараптар бірқатар бірлескен сауда-экономикалық жобаларға қол қоюды жоспарлап отыр. Бүгінде Қазақстан мен Қытай арасындағы жалпы тауар айналымының 6%-дан астам осы Чүндун аймағына тиесілі.